Ваня Шанель, Абай Құнанбайұлы. Өлең — сөздің патшасы, сөз сарасы. Өлең — сөздің патшасы, сөз сарасы. Қиынынан қиыстырар ер данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп тегіс жұмыр келер айналасы. Бөтен сөзбен болғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы. Айтушы мен тыңдаушы көп надан, бұл дерттің сөз танымас бір парасы. Әуел аят, хадис сөздің басы, қосарлы бәйіт сымал келді арасы. Қисынымен қызықты болмаса сөз, неге айтсын пайғамбардың оналасы? Мешіттің құпта оқыған ғұламасы, мұнажат уәлилердің зар наласы. Бір сөзін, бір сөзін қиыстырар әрбір келгенше өз шамасы.